Сәлеметсіз бе қымбатты оқушым. Бүгінгі түсіндіретін сабағым 121-ші сабақ өзіңді тексер. Нен үйренгенді тексересің? Яғни біз бөлшектерден, арлы сандардан бәрін дұрыс түсіндік пе? Осы видеоны тоқтатып қойып 5 минут қана өзіңе арнап осыны өзің орында көр. Одан кейін менікі түсінбесең, менікімен қарап салыстырып, барлығын түсініп аласың. Бірінші дұрыс бөлшек, бұрыс бөлшек, арлы сан деген не екенін білеміз дейді. Білемін деп өзім тексерем. Бөлімі 42 болатын дұрыс бөлшек және алымы 42 болатын бұрыс бөлшек жаз. Енді дұрыс бөлшек деген жалпы алым мен бөлім қайсы? Егер де бізде ондай үсті А, асты Б берілген болса, үстіндегісі алым, астындағысы бөлім. Ортадағы бөлшек сызығы бөлуді білдіреді. Енді бөлімі 42 десе, үсті егер кішкентай болса, ол дұрыс бөлшек. Ал егер алымы бөлімнен үлкен немесе тең болса, ол бұрыс бөлшек. Енді дұрыс бөлшек жазамыз 42-ден 15, яғни 42-ден 1, 2, 3, 4, 5 деп 42-ден 41-ге дейін кез келген бөлшек жаза берсек, ол дұрыс бөлшек болады. Енді 42-ден 42 қылып, одан ары қарай 40 үсті 42-ден үлкен сан болса, және тең болса, ол бұрыс бөлшек болады. Міне, алымы 42 болу керек. 42, 42, 42, асты 42-ден кішкентай немесе тең болу керек. Бұл бұрыс бөлшек. Аралас сан дегеніміз бұл не болады? Бүтін және бөлшек бөліктерінің қосындысы түрінде кезген аралас сан. 3 қосу 9-дан 2, яғни 3 бүтін 9-дан 2 бұл аралас сан болады. Келесі екінші тапсырмада бөлшектерді салыстыру үшін алған білімімді қолданам дейді. Бөлшектерді салыстырған кезде, егер бөлімдері бірдей болса, қайсының алым үлкен, сол үлкен болады. Егер алымдары бірдей болатын болса, қайсының бөлімі кіші, сол үлкен болады. Яғни былай тұрады. Енді қараймыз, қайтадан түсіндіріп жүрейін. Бір деңгені 25 бөлікке бөліп, 15 бөлігін алған көп па? 6 бөлігін алған көп па? Әрине, 15 бөлігін алған, 25-ден 15 көп болады. Енді 20-дан 15, 25-ден 15 дейміз, 15 мың теңгені 20 балаға бөліп берген көп тие ме? Әлде 15 мың теңгені 25 балаға бөліп берген көп тие ме? Онда 20 балаға бөліп берген көп тиеді. Яғни алымдар бірдей болса, қайсының бөлімі кіші, сол үлкен болады. Мен теңдеуді шеш дейді. Не істейміз? Көшіріп жаздым. Одан кейін мынайкен айырымын табамын. Егер бөлшектің бөлімдері бірдей болса жазамын да, мынайкен айырмасын табамын 70. Одан кейін ары қарай азайтқыш белгісіз кезде азайғыштың айырманың мәнін алып тастаймын. Сонда 670-ден 20 шықты. Міне енді 10 алып кеп x-тің орнына қоямын. Сонда 670-ден 50, 670-ден 50 дұрыс теңдік орындалып тұр. Енді бүтіннің бөлігін табуға берілген есептерге талдау жасай аламын дейді. Енді таспадан 12 метр кесіп алынды. Бұл оның барлық ұзындығының айтқан етке бұл деген кезде бұл керісінше жанама есеп, иә? Кесіп алынды. Яғни 12-ні 2-ге бөліп 3-ке көбейтеміз. 12-ні 2-ге бөлсек 6, 3-ке көбейтсек 18. Яғни таспаның жалпы ұзындығы 18 метр болады екен. Кересеп құрастыр дейді. Кересеп өзіміз құрастырамыз. Барлық ұзындығын 18 метр деп аламыз да, кесіп алынды 3-тен 2-сі дейміз. Яғни 18-дің 3-тен 2 бөлігін табу дегеніміз 18-ді 3-ке бөліп 2-ке көбейтеміз. 18-ді 3-ке бөлсем 6, 6-ны 2-ке көбейтсем 12 метр кесіп алынды дейді. Енді 5-ші қатені түзет дейді. 1 сағат, мына сағатты минутқа айналдыруымыз керек. 1 сағатта 60 минут. Ал 3-тен 2 сағат дегеніміз 60-ты 3-ке бөліп 2-ке көбейтем. 3-ке бөлсем 20, 2-ке көбейтем 40 минут. Яғни мына жерде 20 емес, қанша 40 болу керек екен. 4-тен 2 тәулік, яғни бір тәулікте 24 сағат. 24 4-ке бөліп 2 бөлігін аламын. Сонда қанша болады екен? 12 сағат. Мынау демек дұрыс екен. Екіншісі міне дұрыс екен. Енді 4-тен 2 тонна. 1 тоннада 1000 килограмм бар. 1000-ді 4-ке бөлемін, сонда 250 болады. 250-дің 2-ін алсам 500 килограмм. Міне бұл да дұрыс екен. 5-тен 2 центнер дегеніміз 1 центнерде 100 килограмм бар, иә? Ал 100-ді 5-ке бөлсек 20, 20-ні 2-ге бөлсек 40 болады. Яғни 4 емес, мына жер 40 болу керек. Сонда қайсы 1 мен 4 дұрыс емес екенде қатені түзеттік, 2 мен 3-сі дұрыс екен. Міне бұл осындай қысқа ғана қорытындылау сабақ.